12 қазан күні Абай облысының әділет органдарында жаңа ұйымды тіркеу жүргізілген. Бұл республикалық қоғамдық ұйымдардың филиалы партиялық емес бақылау орталығы. Қазіргі таңда өңірімізде 390 тәуелсіз бақылаушылар сайлау науқанында жұмыс атқаратын болады. Олардың көпшілігі әлеуметтік желілер арқылы өз қалауларын білдірген. Наблюдатели готовы, понимают важность вообще предстоящего события. Байқаушылар толықтай дайын, алдағы оқиғаның маңыздылығын түсінеді. Олардың саясатқа қызығушылықтары жоғары және жыл сайын артып келеді. Алдағы президенттік сайлаудағы бақылаушылардың міндеті конституциялықтардың барлық қағидаларын сақтай отырып, сайлаудың әділ өтуін қадағалау. Бұл үлкен оқиға. Көп дайындықты қажет етеді. Семей қаласы бойынша 390 бақылаушы бар. Қала 15 учаскеге бөлінген. Жалпы оқыту жұмыстары жоғары деңгейде өтуде. Наша задача наблюдателей на предстоящих президентских выборах, чтобы выборы прошли на законном уровне. Оқыту барысы каскадты түрде жүргізіледі. Ең алдымен партиялық емес бақылау орталығы тәуелсіз бақылаушылардың капитандарын сайлаған. Ол жауапты адамдар өздеріне берілген тәуелсіз бақылаушыларды оқытып сайлау учаскелеріне бөледі. Еліміздегі ең үлкен саяси науқанның бірі, бұл әрине 20 қарашадағы президент сайлауы. Осы сайлаудың ешқандай да заңбұзушылықтарға қарсы емес әділ өтуіне бірден бір себепкер болатын әрине бақылаушылар. Бұл жерде бақылаушылардың өте рөлі маңызды, өйткені әрбір партиядан және де әрбір сайлау учаскесінің жеке-жеке бақылаушылар болады. Біздің бұл сайлауда басты мақсатымыз тәуелсіз бақылаушының қызметін атқару. Яғни біз қазір Семей қаласы бойынша 130-дан астам участок болса, әрбір участокке 2-2 бақылаушыдан болады. Және яғни біздің міндетіміз бақылаушылардың капитандар ретінде қызметті жеңілдету мақсатында, ақпараттар тез алу мақсатында әрбір капитанға 13 участоктан берілген өзінің қызметі бойынша бақылаушылардан есеп алып отырады. Яғни әрбір сағат сайын ешқандай заң бұзушылықтар болған жоқ па, немесе басқа да қиыншылықтарға тап болған жоқ па, соны алып отыру үшін керек болады. Тәуелсіз бақылаушылардың басты мақсаты сайлау барысында конституциялық құқық бұзушылықтарды болдырмау, саяси доданың әділ өтуін алға қою. 20 қараша президенттік сайлау күні. Жаслан Заманбек, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы.